Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мәселені қалыптастыру. Есімізге түсірейік, файл дегеніміз не? Файлдар жүйесінің қызметі қандай? Кірістірілген шарттарды программалау туралы не білесіңдер? Күрделі шарттарды программалау туралы не білесіңдер? Меңгерілетін білім, мәселені шешу кезеңдері, мәселені қалыптастыру құрамы. Мәселені қалыптастыру. Компьютерде есеп шығару процесі адам мен есептеуіш машинаның бірлесіп әрекет етуі. Бұл процесті бірнеше кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезең мәселені қалыптастыру, екінші кезең математикалық немесе ақпараттық модельдеу, үшінші кезең алгоритмді құру, төртінші кезең программа құру, бесінші кезең программаны түзету және тестілеу, алтыншы кезең нәтижелерді талдау, модельдеу, нақтылау. Кез келген программаны құру мәселені қалыптастырудан басталады. Мәселені қалыптастыру есептегі берілген шарттар мен талап етілетін нәтижелерді нақты анықтау. Егер нәтижелер қойылған есептің талаптарын қанағаттандырса, онда дұрыс болып саналады. Егер нәтижелер қойылған есептің талаптарын қанағаттандырмаса, онда дұрыс емес болып саналады. Мәселені қалыптастыру. Есеп туралы ақпарат жинау, есептің шартын құру, есепті шешуге қажетті ақпараттар, есеп туралы ақпарат жинау, есеп туралы ақпарат жинақтаудан тұрады. Енді осыған мысалдар келтірейік. Бірінші есеп. 2 сан берілген. Осы 2 санның үлкенін табу керек. Осы есепке мәселені қалыптастырамыз. Кіріс мәліметтеріне А және Б айнымалылар жатады. Олардың мәндері пернетақтадан енгізіледі. 2 санның үлкенінің мәні С айнымалысына меншіктеліп, нәтижеге шығарылады. Мысалы, егер А тең 5-ке, Б тең 10 болса, онда нәтиже С тең 10 болады. Енді осы есепті программаға салатын болсақ, есептің берілген шығарылуы мінекей. Екінші есеп. А және Б айнымалылары берілген. Олардың мәндерін өсу реті бойынша орналастырамыз. Осы есепке мәселені қалыптастырайық. Егер кіріс мәліметтері үшін А кіші немесе тең Б-дан қатынасы ақиқат болса, мысалы А тең 10-ға, Б тең 20-ға, онда олардың мәндерін өзгеріссіз қалдыру керек. Ал егер А үлкен Б қатынасы ақиқат болса, мысалы А тең 20-ға, Б тең 10-ға, онда олардың мәндерін алмастыру керек. Мәндерді өзара алмастыру үшін көмекші С айнымалысы қажет. Бұл есепті шешу барысында толық емес тармақталу қолданылады. Осы есептің орындалуы алдарыңызда көрсетілді. Енді кітабымыздағы компьютерде орындайық тапсырмасы бойынша есептерді шығарайық. Бірінші есеп. Мектеп әкімшілігі 7-9 сыныптар арасынан үлгілі оқушыларды іріктеу мақсатында байқау жариялайды. Байқау шарты бойынша оқушының сабақ үлгерімінде 1-5 аралығындағы балдар болмауы керек. 6 мен 7 аралығындағы бал саны 2-ден артық болмауы керек. Оқушының енгізген балына қарай, оның үлгілі оқушы қатарына жататынын немесе жатпайтынын тексеру қажет. Енді оқушылар осыған мәселе қалыптастырыңыздар. Бұл есептің шығару программасы мінекей. Бұл жерде 3 пән алынды: информатика, математика, физика. Осы 3 пән бойынша үлгілі оқушы емес, үлгілі оқушы және үлгілі оқушыға жатпайды деген мәнді шығарып алдық. Екінші есеп. Үшбұрыш берілген. АБ, АС және БС қабырғаларының ұзындықтары белгілі. Үшбұрыштың қабырғаларына қарай тең қабырғалы, тең бүйірлі немесе қабырғалары әртүрлі үшбұрыш екенін анықтаймыз. Осы есепке мәселені қоямыз.
Ал бұл есептің шығу программасы. Төртінші есепте сынып оқушыларының салмақтары мен бойларының ұзындықтарының орташа мәнін анықтайтын программа құрыңдар. Ең үлкен салмақ пен ең кіші бой ұзындығын анықтаңдар. Анықталған нәтиже бойынша қосымша ақпарат дайындаңдар. 13-14 жас аралығындағы қалыпты салмақ пен бой ұзындығын ескеріңдер. Бұл есептің программасы алдарыңызда. Бесінші есепте X тұрғыны бар қала тұрғындарының 40% боксқа қызығады. Егер пернетақтадан енгізілген сан бокс жанкүйерлерінің 50%-на дейінгі санды құраса, онда айына бір рет көреді. 70%-на дейінгі санды құраса, онда боксты тек демалыс күндері ғана көреді. Ал 99%-на дейінгі санды құраса, күнделікті бокс көреді. Хабарламаларын шығаратын программа құрыңдар. Бұл айына бір рет көреді, күнделікті бокс көреді және де боксты тек демалыс күндері хабарламалары шықты. Енді мына сұрақтарға жауап берейік. Компьютерде есеп шығару процесі неше кезеңнен тұрады? Мәселені қалыптастыру дегеніміз не? Мәселені қалыптастыруға қандай кезеңдер жатады? Неге тапсырма? Ірі кәсіпорынға қызметкерлерді таңдау жүріп жатыр. Жұмысқа қабылдаудың басты шарты қызметкердің кем дегенде 10 жылдан еңбек өтілі болу керек, және жасы 35-тен кем болмауы керек. Берілген есептің шартын құрыңдар. Мақсат неде? Нәтижесінен не алынады? Еңбек өтілі мен жасы пернетақтада енгізілген. Осы есепке үйден мәселені қалыптастырамыз. Бұл есептің программасы не төмендегідей. Осымен балалар сабағымызды қорытындылайық. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.